Құрметті де қымбатты ұстаздар қауымы, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Қоғамның кемелденіп дамуына негізгі ықпал ететін күш ол ұстаздар қауымы. Өзінің уақытын аямайтын, өзгенің бақытын аялайтын, бүкіл саналы ғұмырын білім саласына арнаған ұстаздар қауымын қалай қадірлесек те жарасады. Құрметті ұстаздар, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Тәуелсіз елдің өскелең ұрпағын тәрбиелеп өсірген ұстаздардың еңбегі қашан да бағалы. Сіздерге денсаулық пен бақыт, шығармашылық шабыт пен мейірім мен ізгілік, сабырлық пен төзімділік, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Өнегелі істеріңізбен, абыройлы еңбектеріңізбен, шәкірттеріңіздің алғысы мен құрметіне бөлене беріңіздер. Учитель, спасибо вам за ваше понимание. За доброту, терпение и труд. За щедро нам дарованные знания, за много отработанных минут. Желаем вам большого счастья. Пусть исполняются заветные мечты. И пусть минует вас ненастье, и будет много доброты.